Сәлем достар, мен мистер Ироха. Бүгін мен сіздерге iPhone управлениесін көрсететін боламын. Оны любой телефонға жасауға болады, мысалы LG, Huawei, Oppo тағы басқалары. Алдымен Play Market'ке кіреміз. Ол центр iOS 13 деп жазамыз, ол үшін мана менде тұр. Сосын міне екінші тұрған центр управления iOS 13 дегенді көріп тұрсыздар ма? Соны басамыз. Сөйтіп открыть деген тұр, міне установить дейсіздер бұны. Сөйтіп открыть деген шығады, сол открытьті басасыз. Ойбай, реклама шығып кетті. Міне, сіздер алдымен приложение қою үшін настройки элемент управления деген жүрекшенің суретін көріп тұрсыздар ма? Соны басамыз. Рекламада бар. Сосын міне осындай шығады. Міне алудың суреттер, соларды бассақ алынып тастайды. Осылай алып тастауға болады. Тестерді қалаған нәрсені, мысалы Blockguard 2020, Google, Play Market, және де YouTube, WhatsApp бәрін қоя беруге болады. Өстіп жасайсыздар, сол кезде сосын позиция деген тұрып, позицияны бассаңыздар. Верхний, слева, справа дегенде тұрады. Соларды мен справа деген жанға қою, снизу деген астына, слева деген сол жаққа, верхний деген төбеге. Ал мен оң жаққа қоятын болам. Және де свет астына түсеңіздер. Свет тұрады. Осы светтерді ауыстыра беруге болады. Маған жасыл ұнап тұр. Ал? Жоқ, болғанмын. Істейістері болды. Үш бұрышқа шығып кетесіздер. Анау қызыл жасыл кнопка тұр. Соны жасыл қоятындар болды. Және де жанында білсеңіздер міне тұрады. Міне Google Play музыка, міне. Фонариктің суретін бассаңыздар, фонарик жанады. Айдың суретін бассаңыздар, түнде айдың суретін басу керек, сол кезде нормальный болады, яркс. Міне дауыс шығаратын, міне күннің суреті ярксыны азайтып қосу. Wi-Fi, Bluetooth. Енді әдемі жасауға бола береді. Сіздермен сау болыңыздар, сіздермен бірге мистер Ироха. Жақсы сау болыңыздар.